Амансыздар ма? Қайырлы күн, қадірлі көрермен. Мемлекет басшысы биылғы жолдауында ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің жұмысы тоқтайтынын мәлімдеп, оның орнына құрамы жағынан ауқымды ұлттық құрылтайдың құрылатынын жария етті. Құрамына барлық өңірдің өкілдері кіретін, ал құрылтай жиналысында маңызды әрі ауқымды мәселелер қаралатынын жаңа құрылымда қандай функциялар жүктеледі, ұлттық құрылтайдың жұмыс тәртібі қандай болмақ? Халық пен билік арасын жақындастыру мақсатында 2019 жылдың маусымында құрылған ұлттық қоғамдық сенім кеңесі бастаған қызметті бұл құрылым жалпы халықтық деңгейде жалғастыра ала ма? Жалпы ұлттық құрылтай жұмысынан халық не күтеді? Міне алдағы бір сағатта осы мәселелерді тілге тиек етеміз. Құрметті көрермен, сіздер де бүгінгі тақырыпқа қатысып отырыңыздар. Экранда көрсетілген WhatsApp нөміріне хабарлама жіберіп, пікір білдіріңіздер. Бүгін Енді Ақбөбе өзің білесің, бүгін ресми түрде жаңадан 3 облыс құрылды, барлығымызға мәлім. Ұлытау, одан кейін барып Жетісу және Абай. Жалпы бұл осы атаулардың бүгін ұғымы біздің елімізде тағы бір жаңғырды деп айтуға болады. Иә, шөңірдің тұрғындарына құттықтауымызды, ыстық лебізімізді жеткіміз келеді. Сәкен, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев 4 мамыр күні Қазақстан Республикасының әкімшілік аумақтық құрылысының кейбір мәселелері туралы жарлыққа қол қойған еді. Онда жаңадан 3 облыс құру туралы айтылған құжат бүгін, яғни 8 маусымнан бастап күшіне енді. Және мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев референдумның қорытындысы бойынша Қазақстан халқына жасаған кешегі үндеуінде құрылтайдың алғашқы отырысы Ұлытауда өтетінін айтты. Ендеше сол президент үндеуінен өзінді тыңдап алайық, әңгімемізді содан кейін бастасақ. Халқымызда кеңесіп пішкен тон келте болмай деген сөз бар. Бабаларымыз маңызды мәселені алқалы жиында шешкен. Мен осы дәстүрді жаңғыртып, ұлттық құрылтай құру туралы бастама көтердім. Оған қоғамның түрлі топ өкілдері, беделді әрі белсенді азаматтар шақырылады. Құрылтайдың алғашқы отырысы ұлт ұясы Ұлытауда өткізіледі. Осылайша азаматтардың мемлекет ісіне атсалысу мүмкіндігі арта түседі. Шын мәнінде еліміздің тағдыры әр қайсымыздың қолымызда. Естідіңіздер, жалпы алғашқы жиын осы Ұлытаудан басталады. Енді заңды сұрақ берік аға сізге. Жалпы не себепті алғашқы жиын Ұлытаудан өтеді? Бұның мән маңызы неде? Жаңғана президент өз сөзінде айтты, ұлт ұясы Ұлытау деп. Бұнда үлкен мағына бар. Өйткені Қазақ хандығы құрылғаннан мына Қозы басында құрылды дейміз. Оңтүстікте бірақ негізгі астанасын қылып кейін осы Ұлытауды анықтап, сол жерде Жошы хан бүкіл Қазақ хандарының бабасы, көптеген үлкен құрылтайлар сол жерде отырып, Ұлы ханды, арқасында Ұлы ханды дегенде 300-ге бөлінбей тұрғанда ортақ хан. Кейін 300 бөлінсе де ортақ ханды тек Ұлытауда сайлайтын болған бұрын. Кейін ол Түркістанға Есім ханның кезінде Түркістанға ауыстырылды. Ислам, мұсылман дінінің күшейген кезде. Ал бұрыннан бері сондықтан бұл енді жалпы қазақтың қара шаңырағы деуге болады, қазақ мемлекеттілігін. Мемлекет басшысы арнайы мына Жошы ханды да осы жерде көтерткізіп, жалпы біз Қазақ хандығынан емес, одан да әрі Алтын Орда ұлық ұлыс мемлекетінің мұрагері ретінде осы Ұлытау сол жерде, Қазақстан сол жерде Ұлытау анықтаған туралы айтып кеткен. Мен ойлаймын, бұл жерде мына құрылтай дегенде қазақта бізде білесіздер, бұрын құрылтай деп бүкіл әлем қазақтар жиналғанда ғана айтылған құрылтай. Міне қазір ресми тағы да енді өзіміздің ішкі мәселелерді талқылайтын әріптестеріміз, қоғам қайраткерлері, белсенділер жиналып үлкен сөйлеп талқылауды Ұлытаудан бастаған себебі де сол деп ойлаймын. Енді осы Ерлан аға, сіз жалға өтіңізші, жалпы құрылтай мен осы Ұлытаудың тарихында тоқталып кетсеңіз енді артық болмас әрине. Нағыз тарихшыда сөзіңізге толықтырайын. Енді жаңа депутат мырзамыз жақсы айтып кетті, жалпы Ұлытаудың рөлі. Мен айтып кетейін, бұл тек қана Алтын Орда кезеңі, Қазақ хандығы кезеңі емес, жалпы көне заманнан келе жатқан саяси орталық да ұлы даланың. Ол біріншіден. Екіншіден мен кішкене мына қазіргі жағдайға жақындағым келеді. Мына жалпы бізде не үшін бүгін осындай қажеттілік туып жатыр? Ұлттық құрылтайды жалпы сондай жаңа органды туғызып, қазір соның шақыруының өзі себептері ерекше. Себебі
мына биздин конституциялык органдар дұрыс жұмыс істегенде бұның қажеттілігі де болмайтын еді. Жаңа айтып кеттік, жаңа тарихи кезең басталып жатыр деп. Расында да мына осындай тарихи кезеңде халық тікелей бірінші мінекі қадам жасады, халық тікелей саяси шешім қабылдады референдум арқылы. Енді екінші қадам болашақ реформаларды бүкіл халық болып талқылау керек. Сондықтан осындай мына қажеттілік туып жатыр құрылтайды жинаудың. Мына біздің дәстүрлі конституциялық бүкіл институттарымыз істемей қалды қазір. Бұл мәселеге Максим Мырза бас изеп тұрсыз. Бұл елдің проблемаларымен тікелей айналысатын институттар бар, бірақ олардың жұмысының дұрыс атқарылмай келгендігінен біз осындай жалпы ел болып бірге қолға алуға мәжбүр болып отырмыз ба? Жалпы олай да айтуға болады, ағамыз дұрыс айтып отыр. Дегенмен оған қоса тағы бір мәселені айта кетер едім. Бізге қосымша талқылау алаңдары аса қажет қазір. Қазір құрылтайдың мысалға ұлттық кеңестен ерекшелігі құрылтай кеңірек болады. Аумақтан уәкілдер көбірек болады деген сөз. Яғни әр аумақтан жергілікті спецификаны, жалпы жергілікті проблемаларды білетін азаматтар ертең келіп, ол алаңда сол проблемаларды, мәселелерді жеткізуге мүмкіндік алады. Қосымша талқылау алаңы деп қана қарауға бола ма? Қосымша ғана емес, ұлттық кеңес мысалға осы уақытқа дейін, иә, негізгі деп айтуға болады. Өйткені қазір білесіздер, енді қаңтар көрсетті, елдің ішінде мәселе болып жатқан дүниелер көп. Оларды көтеру уақытысында, оларды уақытысында билік тармақтарына, соның ішінде мысалға парламентке, үкіметке жеткізудің жақсы амалдарының бірі деп есептеймін. Енді сол аумақты білетін мамандар дейміз, қоғам белсенділері дейміз, құрылтайдың құрамында болу керек деп айтылды. Енді бәрімізге белгілі, осы Ұлытаудың проблемасын, мәселесін осы Берік ағамыздан артық ешкім білмейді. Қазіргі уақытта сол аймақта қандай мәселелер бар, көбейтесті? Жалпы енді егер Ұлытауға келсек, әрине бүгін жаңа өздеріңізге қосыламын, шынымен де елімізде үлкен тарихи әділдік, үш облыс құрылды, қайтардан жаңғырды. Бұның бәрін бүкіл қазақстандықтарды, жерлестерімді құттықтаймын. Ұлытаудағы ең үлкен мәселелердің бірі мына орталық Қазақстан жалпы жол әлі дұрыс дамымай келе жатыр. Логистикасы. Қызылорда мен Жезқазған, егер де Қызылорда мен Жезқазған жолы толық соғылса, бүкіл оңтүстіктен тасымалдайтын жеміс, жидек, азық-түлік бәрі Жезқазғанда да, Қарағандыға да, тіпті Астанаға да бағасын түсіруге септігін тигізеді. Сол жолдың жұмысы енді басталып жатыр. Және үлкен мәселе оны арқалық пен Ұлытаудың осын қосу. Осында ең басы орталық Қазақстандағы батысқа да шығыс солтүстікке бір орталық ретінде жол мәселесі ең күрделі мәселелердің бірі. Әрине сосын Қарағанды мен Жезқазған арасында. Сондықтан бүгінгі күні енді ол күн тәртібінде тұр. Ол экологиялық мәселе бар, су мәселесі бар, оның бәрін айтпағанда. Мен жаңа әріптесіме қосатын мәселе мынау, өзіңіз кім болу керек дегенде, мынау жалпы құрылтай деген енді бұл бір қоғамдық палата ретінде, онда әлемдік тәжірибеде өте көп, әлі президенттің қасында сондай бұл консультативтік орган құрылады конституция бойынша. Консультация вещательный орган деп айталады, жаңа орган консультация беретін. Сол мына қоғамдық палатаның мүшелері, біз міне Максим екеуміз қоғамдық кеңес мүшесіміз, оның бәрі де сол президенттің қоғамдық кеңесшісі болып есептеледі. Өйткені ол бүкіл қоғамдық мәжіліс ол бір бөлек, жаңа еркін әріптесіміз айтып жатқан ол, иә, қоғамдық жұмыстар, ұйымдар, институт дұрыс істемей жатыр, бірақ бұл жерде бүкіл Қазақстанда қазір қоғамдық кеңестер бар, әкімдердің жанында, мекемелердің жанында, солардың жиынтығы ғой. Бұл ең үлкен республикалық қоғамдық кеңес, бірақ ұлттық, иә, соның орталығы. Ертең өңірлерден келгенде солардың өкілдері де келеді. Сондықтан ол жерде көп деген президентке тікелей сұрақ қойылады, тікелей мәселелерін. А неге мамандар ол жерде жай ұрандатып сөйлеуге, енді ондайға жол берілмейді. Әр мәселенің шешімін көрсету керек. Мамандығыңыз, мынандай заң керек, мынандай жолы бар, сөйтіп президентке бір ақыл кеңес беретін, ақылдасатын жер.
президентке тикелей шығалат мүмкіншілік үлкен площадка жаңа. Президент өзі отыру керек қой, бас бол бұл құрылтайда. Әрине, біз ұлттық кеңесте әрқашан президенттің өзімен болады отырыстары. Бұл жерде де солай болады. Әр өңір әкімдері, әкімдердің соңына ертіп сол өңірдің белсенділері келіп, солай ұйымдасу керек қой. Оларда келеді, әр өңірдің өкілдері келеді және қоғамдық белсенділер жаңа, соның ішінде білікті мамандар болу керек міндетті. Меніңше жалпы қазір мындай проблема бар да, біз цифрландырамыз деп жалпы көп мәселе қазір сол цифрлық деңгейде виртуалды дүниеде виртуалды деңгейде шешіліп жатыр да. Тікелей мамандардың мысалы аймақтарға шығу деңгейі азайып кетті. Көп мәселе кабинетте шешіледі. Бұрынғыдай халықпен астанада отырып ана ұлытаудың мәселесін қайда біледі дейсіз ғой. Халықпен тікелей қарым қатынас жоқ. Жалпы жаңа айтылып жатыр ғой депутаттар мәселелерді біздің мынау институттар дұрыс жұмыс істемейді деп. Бұл институттар өз деңгейінде жұмыс істеп отыр деп ойлаймын. Мен мысалы парламенттік журналистпін. Парламентте мысалы депутаттар өздерінің заң шығарушылық қызметін белгілі деңгейде атқарып жатыр да. А бұл жерде бізде аймақтағы мәселелерді білетін соның ортасында жүрген адамдардың үнін есту деп ойлаймын. Бірақ халық айтады депутаттар неге мәжілістен шықпай отырады? Біздің ауылды неге аралап жүрмейді? Біздің суымыздың жоғын неге көрмейді? Жер жетпей жатқан. Олар белгілі деңгейде жақтап отырған жоқпын. Жалпы көріп олар жүр арасында. Дегенмен де нақ сол ауылдың мәселесін, нақ сол ауылдың проблемасын сол ауылдың тұрғындары, сол ауылдың қоғамдық белсенділері көреді да. Ол депутат та сол ауылдан шыққан, сол өңірдің проблемасын мына жақта көтеретін адам емес. Артық болмайды. Жаңа Максим да айтып кетті ғой, жалпы бізге талқылау алаңы өте көп керек. Артық болмайды. Жалпы сол жердегі өңірді жақсы білетін халықтың ішінде қоян қолтық жүрген азамдардың жаңа парасат байымы жоғары, сауатты жеткізе алатын азаматтардың осындай бас біріктіргені өте қажет деп ойлаймын. Бұған дейін, бұндай тәжірибе болды бізде, иә? Бізде болды. Жаңа өздеріңіз айтып өттіңіздер, енді 2019 жылдан бастап ұлттық қоғамдық сенім кеңесі жұмыс істеді. Өзі жаңа Берік ағамыз айтпақшы, түрлі жақсы пікірлер де айтылды, оран сөздер де айтылды. Енді Максим мырза, жалпы осы құрылтай сол ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің жалғасы бола ала ма және одан да үлкен алаңға айналады деген жоспар бар. Сондай негізге ие болу үшін, сондай сенімге ие болып, жалпы халықтың көңілінен шығатындай жұмыс атқару үшін қандай қадамдар жасалуы керек? Енді сіз дұрыс айтып отырсыз, жалпы қазір міндетті түрде осы ұлттық кеңес пен құрылтайдың жалпы параллельдері жүргізіледі ғой. Енді бір мәселені айту керек, ұлттық құрылтай ұлттық кеңестен асып түседі. Неге? Мен оған сенімдімін. Өйткені ұлттық құрылтайда жергілікті жердегі азаматтардың көбі өзінің пікірін білдіретін болады. Пікірін білдіруге мүмкіндік алады. Жалпы бізге қазір елге идеялардың, ойлардың меритократиясы керек. Яғни әртүрлі ойдағы азаматтардың бір жерде жиналып, пікір білдіріп, белгілі бір мәселеге шешімін ұсынып жататын болса, мен ойлаймын, ұлттық кеңестің жасаған жұмысын ұлттық құрылтай асып түседі. Бұған басты екі фактор қажет деп ойлаймын. Біріншісі, президент мырзаның өзінің осы жұмысқа қатысуы және де сол жерде азаматтардың ашық проблеманың айтуы. Осы екі мәселе орындалатын болса, ұлттық құрылтай өзінің ұлттық кеңеске қарағанда жұмысын әлдеқайда жақсы. Мақпал ханым, сіз не ойлайсыз? Осы жерде менің мысалы ойымда күдікті мәселе тұр. Ұлттық кеңестен мына құрылтай асып түседі деп айтып жатырсыз да. Енді қалай ол асып түседі? Бұл жерде кімдер шақырылады? Жаңағы мына құрылтайға сіздер айтып отырсыздар, тек мамандар, білікті мамандар деп айтып отырсыздар, иә? Жақсы, мен оған келісемін. Бірақ тағы да белгілі бір тізіммен, белгілі бір әкімдердің өздерінің бір жақын адамдарымен сондайлар араласып, сөйтіп тағы да өңірлік мәселелер көлеңкеде қалып қоймай ма деген мысалы күдікті сұрақ, ол бүкіл қазақстандықтардың көңілінде тұрады деп ойлаймын. Өйткені ұлттық кеңесте біраз нәрселер айтылды, шешімін тапқан нәрселер де бар, ол рас. Бірақ көп көлеңкеде қалып қойған мәселелер көп. Иә, сондықтан біздің халықтың көңілінде ана мәселе әлі шешілмеді, 30 жыл бойы мына мәселе әлі шешілмеді деген сөздер көп айтылып жүр. Ал енді бұл құрылтай, ұлттық құрылтайға меніңше үлкен бір демократиялық сондай атмосфера керек деп ойлаймын. Одан кейін жаңағы белгілі бір тізім жасалып, ол бір ұрандармен ондай ешқандай нәрсе қосылмау керек деп ойлаймын. Ол жерде жаңағы мұғалімдер, дәрігерлер ма, жоқ кәдімгі қара еңбек адамдары, құрылысшылар ма, жол салушылар ма,
сондай кәдімгі халықтың ішінде жүрген адамдар да осы кеңеске қатысу керек деп ойлаймын. Флешмоб сияқты болып кетпесе екен деп тұрсың ғой. Мен де қосылғым келеді осы мәселеге. Жаңа Максим айтып кеткен дұрыс, екі сондай шарт бар деп. Бірақ осы үшіншісінде қосуға болады. Қандай адамдар барады ертең? Кім оларды іріктейді? Кім оларды тағайындайын ба? Қалай тізім? Расында да қауіп бар. Әлгі өңірлерден өкілдер болса, ертең облыс әкімі оны өзі тағайындап әлгі тізім жасап жібереді де. Бұрынғыда әлгі көптеген бізде сондай әлгі жиналыс ұйымдар болды ғой. Жай әлгі үстінен белгілеп қойған мәселелерді ғана талқылап. Әдемі сөйлейтін, облыс әкімінің қасында жүргендер. Сондықтан ұлттық кеңес ол бәрін біз білдік, ол ауқымы өте кең болған жоқ, бәрі мына ұлт деңгейінде белгілі адамдар болды. Ал ертең құрылтайда қалай, қандай адамдар баратын, сол расында да ертең расында да ол халықтың үні болу үшін онда халықтың өкілдері болу керек. Ал енді осы принциптерді біз әлі бүгінгі күнге дейін анық білмейміз. Оны осылай талқылап, қалай біз адамдарды соны іріктейміз, сол принциптерін талқылап ашық жариялау керек деп ойлаймын. Мен қоса кетейін, мен жаңа сөздің басында меритократия деген сөз бекер айтқан жоқпын. Меритократия дегеніміз лайықтылардың қатысуы. Идеялардың, ойлардың меритократиясы дегенім лайықты сол идеяны, ойды, мәселені лайықты көтеруге, жалпы көтеруге лайықты, көтеруге бейімі жететін азаматтардың болуы сол жерде өте маңызды. Мен осы жағынан сіздің сөзіңізді қайталадым былайша айтқанда. Өткені неге? Бізде көпіртіп айтып, істі жасамайтын азаматтарымыз аз емес. Сондай азаматтардың сол жерде болмауын қалар едім мен. Қазір ол жерде кімдер мүше болатын біз білмейміз ғой. Бірақ менің ойымда, менің жалпы түсінігімдегі ұлттық құрылтай деген сол жерде лайықты азаматтардың қажетті ойларды айтуын қалар едім. Мен сауал осыны айтып. Ерік мырза, енді сіздің ойыңызша ұлттық құрылтайда кімдердің бой көрсеткені дұрыс? Әрине, мысалға мынау жаңа айтып отқан бәрі дұрыс сіздердің де. Дегенмен де мына соңғы мынау қаңтар қасіретінде көрсетті, қоғамда өте мықты-мықты белсенділер бар. Ел тыңдайтын жаңағы әлеуметтік желі болсын, қоғамдық белсенді, сөзі өтімді, өткір, көзі ашық сондай тұлғалар болу керек. Ал оны іріктегенде мысалға енді әрине оны қазір қоғамдық пікірлерде оны мен ойламаймын, әкіммен барып ақылдасады. Ол ұлттық кеңесте бізде өңірлерден бар, онымен әкімдермен келісіп жатқан жоқ бізде. Қоғамдағы белсенділер әрбір өңірде әлеуметтік желіде олар қазір көрініп тұр ғой, бәрі қарайды, қандай өткір қояды, соларды тікелей президентке шығуы мүмкін. Ол тек қана президент емес, біз мен ұлттық кеңес мүшесі ретінде Максим, біз үкімет мүшелеріне шығарамыз, депутаттарға да шыға бересіңдер, әкімге де шыға береді, сондай мүмкіншілігі бар. Сол сияқты әрбір осы қоғамда белсенділер, беделді азаматтар болашақта жаңағындай айқай, жаңағы елдің мұңын көтеріп жаңағындай митингтер емес, осы президенттің алдында көтеретін мүмкіншілігі болу керек қой, соған жеткізбей жаңағы халықтың мұңын, айқайын былай митингке жеткізбей келіп президенттің алдында, үкіметтің алдында көтеріп соған шешуге атсалысатын тұлғалар. Бұрын біздің халық проблемаларын президентке хат арқылы жіберетін еді ғой, ал осындай үлкен алаңдарда президентке бетпе бет алдында проблемаларын жайып төгіп айта алады. Иә, ұлттық деңгейдегі проблемаларды. Ал жаңа тағы бір сұрақ болып жатты. Жылына қанша рет өткізу керек? Мәселен, Еркін мырза айтты жаңа, 5 жылда бір рет өткізсе де жетіп жатыр деген сияқты. Жоқ, мен ойлаймын, жылына енді кем дегенде бір екі рет өттіру керек шығар енді. Өйткені ол талқыланып тұру керек қой, уақыт өзгеріп жатыр. Күнде бір аяқ астынан бір проблемалар, соны талқылап, ол президентпен отырысы бір бөлек, бірақ одан басқа біз мен ұлттық кеңесте жиі-жиі жиналып, топ-топқа бөлініп, әртүрлі мәселелерді біз жиі мемлекет хатшысының қатысуымен, министрлермен кездесуімен жұмыс тобы жұмыс істей береді ертең. Президентпен қатысуымен ол жерге дайындалып бәрі барылады. Ұсыныстар дайындалып, сараптама өткізіп, министрлікпен келісіп, үкіметпен сөйтіп барып президенттің алдына қойылады. Бізде мынадай нәрсе бар ғой, аудан әкімі, ауданға облыс әкімі келетін болса, бір 4-5 адамды дайындап қояды. Сен мына сұрақты қоясың, сен мына сұрақты қоясың, болды, басқаларың кірмейсіңдер деп. Осындай жүйе тағы да жүзеге асырылған. Қазір ондай емес деп отыр енді. Қазіргі заманда қоғамдық белсенділер әркім барса, әкім келсе де олар
жиналасқа бармаса да көшеде ұстап алады оны. Немесе әкімнің тікелей жаңағы аккаунт несін жазып жүреді проблемасын. Видеоға түсіріп жазып жүреді. Президентке жазып жүреді видеоға. Қазір мүмкіншілігі көп. Қоғамдық резонанс туғызуға сондықтан құштар біздің тұрғындар. Әлеуметтік желінің назарын аударуға. Мен тәжірибемен бөлісейін. Жалпы ұлттық кеңесте осы уақытқа дейін мен көтерем деген мәселелерімді маған ешкім кедергі жасаған жоқ. Осы уақытқа дейін мүмкіндігі шектеулі жандардың мәселесін көтердім, тіл мәселесін көтердім, жер мәселесіне қатысты пікірімді айттым. Яғни маған келіп ешкім сен мына мәселең дұрыс емес, халықтың мұңына сай емес мәселе деген жоқ. Және де бұл халық тарапына. Енді осы хатшылық тарапынан да маған бұл мәселені көтермек болды. Сіз енді Астананың сол жағалауында жүрген азаматсыз ғой, ауылдағылар ше. Міне, дұрыс айтып отырсыз. Мен осы мамыр айында аумақта азаматтармен көп кездестім. Көпшіліктің көтеретін мәселесін кей кезде біз білмей жатамыз. Сол мәселелерді жергілікті осы белсенді азаматтар көтеру керек. Енді қанша рет кездесу керек деген кезде, мысалға біздің тәжірибеде ұлттық кеңес жылына кемі 3 реттен кем кездеспеу керек. Оған дейін одан бөлек, яғни бұл ресми жиындар ғой, президент қатысуымен. Ал одан бөлек біз топтың ішінде айына бірнеше рет кездесуіміз мүмкін. Және де ұлттық кеңестің ерекшелігі біздің ұлттық кеңестің мүшелерінің ойлары бір-бірімен қабыспайды кейде. Біздің ішімізде үлкен талқылаулар жүреді. Бәлкім сол бізге сол адекватты, рационалды дискуссияның да туғызуы, мысалға осы ұлттық құрылтай үлкен туғызуға үлкен септігін береді деп ойлаймын. Енді реалист болайық. Мына ұлттық құрылтай деген біз жаңа айтып кеттік қой, президенттің қатысуымен маңызды мәселелерді талқылайды деп. Реалист болайық, енді біз жылында шүрет құрылтай жинай алмаймыз. Ол мүмкін емес, оның қажеттілігі де жоқ. Сосын біз қазір осындай формат болады деп ойлап жатырмыз. Бірақ нақты әлі қандай формат болатынын білмейміз. Мен жаңа 5 жыл немесе 3 жылда бір рет дегенім, ол мына халықаралық тәжірибе. Мысалы, Белоруссиядағы мына халық жиналысы ол 5 жылда бір рет өтеді. Оны тек қана өте маңызды мәселелерді талқылайды. Мәселен, конституция өзгеру. Мына ол референдумды өткіздік. Дұрыс. Бізде осындай мәселелер, мысалы, жермен байланысты, жерге жекеменшік кіргіземе жоқ па? Жерді тіл мәселесі, мысалы, тіл мәселесі, статус. Ертең жалпы референдумға қою керек пе, жоқ па? Сондай мәселелер, үлкен мәселелер. Бір белгілі әлгі одаққа кіру шығу мәселесі. Бұл тек қана үкімет, тек қана парламент емес, ел болып шешу үшін. Ал енді кез келген, менің ойымша, мына әрбір кез келген мәселелерді біз құрылтай арқылы шеше берсек, онда мына мемлекеттік органдар бізге неменеге керек? Мәселен, былтыр Маңғыстаудағы ашаршылық мәселесінде мемлекет деңгейінде көтердік, айттық, бірақ ешкім шешім шығарған жоқ. Құрғақшылық. Енді ол министрліктің жұмысы оны кеден одағына, Евразия одағына кіру деген мәселе, мысалы. Сондай мәселелер қаралу керек. Бірақ парламенттің ғана шешімімен жүзеге асырылып кетті да, осындай мәселелер, мысалы, елдік мәселелер осындай құрылтайда қаралып отырса. Сосын құрылтайдың тек қана ол офлайн ғана жұмыс істемей, онлайнда жұмыс істеп, оның сайты құрылып, сонда пікірлер, мысалы, жинақталса дегенде. Бізде кезінде G-Global деген өте жақсы жоба болды. Ол енді жоқ болып кетті. Бірақ сол жерге расында да жазып жұрт, өз ойын айтып, сондай бір платформа болса құрылтай. Әрине, мысалы, жылында бір рет жиналуға болады деп ойлаймын. Бірақ күнделікті жұмыс, бір мына жұмыс органы болса, сол күнделікті жұмысты мәселелерді іріктеп, жинап, солай жүріп жатса, онда расында да өте жақсы идея. Сондай онлайн құрылтай күндегінде жұмыс істеп жатса да болады деп ойлаймын. Жоқ, енді құрылтай болмай қалады ғой, әншейін конференция. Жаманның технологиясы пайдаланылады. Әрине, әрине. Мен бір нәрсеге сіздің назарыңызды аударғым келеді. Соңғы енді 5 жыл демейін, соңғы 3 жылда елімізде өте күрделі көптеген оқиғалар болды. Егер біз 5 жыл сайын осындай бір күрделі кездесу ұйымдастыратын болсақ, біз мына өзгерістердің лебіне ілесе алмай қалатын сияқтымыз. Жоқ, 5 жыл емес, жаңа айтып кеткенде жылында бір. Мысалға қараңыз, бір жылдың өзінде Маңғыстаудағы оқиға, қантар, жалпы біз елде аралап жүрміз, елді осы уақытқа дейін де мазалап жүрген, қарбаласпен шешілмей жүрген көптеген мәселелер бар. Берік ағамыз ұлтау туралы айтып отыр. Ұлтау секілді туындап жатқан жергілікті деңгейдегі мәселелер баршылық. Әр жерде әртүрлі проблема бар. Сырдарияның жалпы суының азаюы, жалпы қазір жергілікті диқаншылар, мысалы Қызылордада болдық, үлкен мәселе көтеріп отыр. Бұл проблема бәлкім басқа жерде болмау мүмкін. Басқа өңірге барсаң, ол жерде өзіндік бір проблема бар. Және де ол проблема бір 5 жылды күтіп отырмайды.
Ол бир 2-3 айда, 2-3 айда жаңа проблемалар туындаған екен. Мен ойлаймын, жұмыс органы жиі жұмыс істеп тұру керек. Енді біз енді аграрлы еліміз деп мақтанамыз, иә, бірақ енді әлі күнге дейін жайылымдық жер мәселесі шешімін тапқан жоқ. Ауылдардан келетін ағайынды көтеретін мәселесі осы мәселе ғой. Осындай, осындай мәселелер көп қой. Мысалға, бір заңды оны қазір қоғамның ең үлкен талқылауында жүрген мәселе әйелдердің зейнетке шығу мәселесі, мысалы. Yeah. Мәселесі. Бұл бірінші сұрақ. Мен осы мысалға қанша кездесу өткіздім, азаматтардың бірінші қоятын мәселесі зейнет жасы. Бірінші. Екінші мәселе тіл. Үшінші мәселе жергілікті деңгейдегі әртүрлі ахуалдар. Мысалға, судың жетіспеушілігі, жайылым жерлерінің жетіспеушілігі. Сіздер білесіздер ма? Мына осы маңайда тұрған Ерементаудың жұрты жайылым жер таппай бір түп шөпті 10 мың теңгеден сатып алады дегенді естіп пе едіңіз? Мен естігенде өзім ауылдың баласы, мен шок болдым. Былайша ауылда тұрып, 10 мың теңгеге мен күнде тамақ ішпеймін. Сонда малдың бір түп шөбіне 10 мың теңге төлейді. Бұл үлкен проблема ғой. Біз бұндай жағдайға қалай жеткіздік деген сұрақ туындау керек. Ал бұл жергілікті деңгейде шешілмесе, облыстық деңгейде шешілмесе, бұл қайда шешіледі? Енді бір сұрақ қоюға бола ма? Ұлттық кеңесте осы мәселелер қарастырылмады ма? Енді біраз уақыт жұмыс істеді ұлттық кеңес, иә. Жер мәселесі қозғалды. Иә, жоқ, жер мәселесі қозғалды, бірақ ол да нақты түпкілікті шешімін тапты деп айта алмаймыз. Халықтың әл-ауқатын көтеретін мәселелер. Иә, сосын азық-түлік мәселесі, иә, ауыз су мәселесі, жол мысалы әлі күнге дейін жоқ. Көп деген ауылдарда қазір жол жоқ, біз жазда барайық десек, жол дұрыс емес деп отырмыз. Ауыз су мәселесі бар. Иә, ауыз су мәселесі ол өзінен өзі. Сонда енді қараңыз, осы мәселелер ұлттық кеңесте шешімін тапты ма мысалы? Сіз ұлттық кеңеске мемлекеттік орган ретінде сұрақ қойып отырсыз ба, жоқ әлде кеңес беруші орган ретінде сұрақ қойып отырсыз ба? Мәселе көтерілген. Мен өз басым мүше болғаннан кейін, Берік ағамыз мүше, мен айта аламын, ұлттық кеңесте осы уақытқа дейін осы туындаған жағдайларға қатысты барлық мәселелер көтерілген. Мәселе өткені біз бұны тек қана президент мырзаның алдында қоймаймыз. Сол салалық министрліктің алдында да қойылып жатқан мәселелер жетерлік. Барлық министрмен жылына біз бір немесе екі реттен кездескеміз. Әр саладағы және де сол министрлерге сұрақтар қойылған, мәселе орындаушыларда. Біз кеңес беруші орындамыз. Енді шешімін таппай тұр ғой. Дұрыс, мен де қосылғым келеді. Мен соны қазір түсінбей тұрмын. Мысалы, қоғамдық кеңес осы сұрақтарды қойды. Иә. Мына бәріміз білеміз, жергілікті билік біледі, министр біледі, депутаттар біледі, президент біледі осы мәселе жөнінде. Ертең біз құрылтайда осы мәселені көтергенде не өзгереді? Тағы осы мәселе. Жоқ, сондықтан олардың жаңа шешімі бойынша бір мәселе шешетіндей тетік қоса жасалу керек те, ұлттық деген. Жоқ, шешімін табатындай жұмыстар атқарылды. Бізде енді тетік керек, айтпайша құр айқайлап кететін нәрсе қазір таксистердің бәрі де осы мәселені көтереді. Қазақстандағы мәселені шешіп тастайды деп айту енді ол да дұрыс болмас. Арнайы мәжіліс бар, үкімет бар, парламент жалпы, президент өзі мен ол билік. Бұл жерде мәселелер, мысалы, бүгінгі күні ұлттық кеңесте үш топ арнайы құрылған: саяси реформа, соңғы мен 2 жылдағы өзгерістер, кеше конституция деген, соның аясында талқыланған көбісі. Көбісі менде 89% сол ұлттық кеңестің ұсынысы мен кеше конституция. Екінші ол экономикалық топ. Ол жердегі маманды жиналып көптеген, қазір енді мен өзім көз саяси және рухани, үшінші топымыз бізде әлеуметтік және рухани мәселе. Біз көбінесе сол жерде қазақ тіліне байланысты, руханиятымызға дамуға байланысты, жаңағы білім беру сапасына бізде анау Мұрат Әбенов, Саясат Нұрбек көптеген өздері мықты-мықты ұсыныстарын беріп жатты. Әрбір саласы бойынша, әркім. Сондықтан ол ұсыныстар үкіметтің қазір тізбелеп айтуға болады. Есебі бар. Ертең ол да жарияланады. Ұлттық кеңестің не атқарылды? Жарияланып тұр. 2-3 пакет саяси реформа жасалды. Экономика бойынша, жер мәселесі бойынша. Сондықтан бүгінгі күні құрылтайда солай ертең бәрі бөлінеді бағытқа. Біріншіден. Екіншіден, ол жерде әрине бірінші кезекті көтере білу мәселені. Шынында ұлттық деңгейде проблема. Жаңағындай шөп немесе су мәселелерін енді ол үкіметке алдына көтеріп, әкімнің алдында шешіле береді. Бірақ ұлттық деңгей, жаңа саяси реформа дедік, руханият мәселесі, или жаңа зейнетке шығу мәселесі, елді не мазалайды? Одан кейін ұлттық дәстүр мәселесі. Азаматтарға, аналарға, балаларға, сондай ұлттық деңгейде проблемаларды президентке айтып жеткізе білу. Көбінесе
осындай бұл шешілін таппаған мәселелерді. Ал оған дейін шешілетін мәселелерді көтерген жаңа министрлікпен, үкіметпен шешілгенше сұрақ қойды. Шөптің судың мәселесін ауыл шаруашылығы министрі шешсін деп отыр. Енді бұған дейін бұл кеше туындап отқан мәселе емес қой. Бірнеше жыл болды осындай мәселенің бар екен. Неге осы уақытта шешілмеді деген тағы бір сұрақ туындайды ғой. Мен тағы айтам, мәселе орындауда, мәселе орындаушыларда. Мысалға осы уақытқа дейін ұлттық кеңесте ұсынылған жайылым жерлер жөніндегі мәселе. Қайбір жылы 7 миллион гектар жалпы космо мониторинг арқылы қайтарылды. Яғни қаншама халыққа жер жайылым үшін қайтарылған. Сол жұмыс ары қарай жалғасу керек. А оны жалғыз біздің ағамыз бар, Мұхтар Тайжан шырылдап-шырылдап жүр. Оны орындау тетіктері бар ғой, ресми органдар бар. Олар жұмыс істеу керек деп ойлаймын. Және де сіз дұрыс айтып отырсыз. Сіз де дұрыс айттыңыз, ұлттық құрылтайдың ұсынатын мәселелерді арғарай реттеу, шешу және шешімін табу жолдарына белгілі инструменттер жасау керек. Бұл өте маңызды. Өткені ұлттық құрылтай бұл мәселені айта беру алаңына ғана айналмау керек. Яғни артынан есебі болып, мынандай мәселе көтерілмей, оның есебі осындай жасалған мәселесі осы деген сияқты тетіктер жасалу керек. Дұрыс айтып отырсыз, мен келісемін. Қайтадан сол сонда ұлттық сенім кеңесінің құрамында болған сол қоғам белсенділері, сол қоғамның қаймақтары ғана барып сонда мәселені көтеру керек пе? Әйтпесе ауылдан келген мәселені көтеру мәселесі өзінің ауылдың мәселесі, жаңағы ошақтың қасындағы мәселелер деп айтамыз. Мен ойлаймын, егер ол егер ол мәселе ұлттық деңгейде көтерілсе, мен ойлаймын, бұл міндетті түрде бір ауылға ғана тиесілі мәселе емес. Енді бұл тек қана дұрыс, бір ауылға тиісті мәселе емес. Расында да жаңағы шөп мәселесі бұл жалғыз Ерейментауда емес. Бұл жалпы ел бойынша мәселе. Бұл да ұлттық мәселеге кіріп отыр ғой, иә? Тағы бір сұрақ мәселесі. Сол ұлттық құрылтайдың мүшелері сол қалпында өзгермей, ол баста кім сайланды, солар сол бетте кете бере ма? Жоқ, оның құрамы өзгеріп отыра ма? Адамдар, кеңес мүшелері ауысып отыра ма? Мысалы, қанша мерзім ол ұлттық құрылтайдың мүшесі болады деген сұрақтар. Бұндай тәжірибе болды бізде, ұлттық қоғамдық сенім кеңесінде ауысып отырды, ротация болды. Енді жалпы ұлттық кеңес мүшелерін өзі қандай болатынын ешкім білмейді, Мақпал ханым. Алдағы уақытта белгілі болады. Не болуы мүмкін деген сұрақ бар. Бір пікір айтайыншы, менің ойымша жалпы ұлттық кеңес мүшелерін қазір мына әлеуметтік желі, мына ақпараттық технологияның мүмкіндігін пайдаланып, жалпы дауыс беру арқылы сайлау керек сияқты да. Әлеуметтік желіде дауыс берсе, мен айтам, маған көбірек дауыс берсе. Енді қараңыздар. Жарайды, сіздің пікіріңізге келіспейтін тұс бар. Қараңыз, енді әлеуметтік желі деп айттыңыз, иә? Көбі қазіргі таңда ең халықтың мінбері болып тұр, бірақ ықпалды мінбері болып тұр. Сіз тек қана қалалық мәселелерді ғана қамтып қалмайсыз ба? Мысалға ауылдық жерлерде ауыл халқының бәрі әлеуметтік желіде отырады деп айтасыз ба? Жоқ, бұл каналдардың бірі болуы мүмкін. Бірі болуы мүмкін, иә. Бірі деп айтуға келеді. Бір жолы болуы мүмкін. Ал енді барлығына бірдей ондай сауалнама. Негізінде қазір келісесіздер ғой, әлеуметтік желі көп мәселені шешіп жатыр. Соның арқасында халықпен бір диалог жасауда бір үлкен құрал болып тұр да. Дауысы барлық халық деп айтуға келмейді енді. Блогерлерді жалдап өзінің дауысын қаттырақ естіртетіндер бар әлеуметтік желі. Жоқ, енді бір тетігі болсын деген пікір ғой. Жалпы кезген барлық мүмкіндікті пайдалану керек та. Жаңа Еркін мырза Берік аға өзіңізге сұрақ қойды. Ұлытау жаңар Ұлытау аудандары және Сәтбаев, Қаражал, Жезқазған үш қаладан құралып отыр ғой. Ол жақта осы ұлттық құрылтай өткізетін, жиылса жер қайыстыратын қалың қазаққа жиналып құрылтай өткізетіндей жер бар ма, орын бар ма деп сұрап жатыр. Бар ма деп. Жалпы қанша адам жиналу керек құрылтайға, қанша қазақ жиналу керек? Ол әрине мен егер дұрыс түсінсем, ол жай ғана бір Жезқазған немесе Ұлытауда болайын деп отқан жоқ, ол Жошықанның басында болады. Иә, менің естігенім дайындық жұмыстары. Иә, бұл шын мәнінде үлкен бір символдық мәні бар. Ұлттық құрылтай дегенсін әрине бұл бүкіл халықтың, өңірлердің, белсенділердің өкілдерімен осындай мемлекеттің мына қазақ хандығының кезіндегі қара шаңырақ жерде осындай ұлттық деңгейдегі мәселелерді талқылау шын мәнінде рухани мәселелер өте көп бізде. Қазіргі мына жаңа реформаға байланысты алдымызда үлкен саяси реформалар күтіп тұр. Біз тек бастамасы деп кеше президент айтты. Қандай ары қарай өзгерістер болады? Осының бәрін ертең президентпен тікелей талқылады. Бізде депутаттарда ондай президентке тіке қоятын мүмкіншілігіміз жоқ сұрақ. Құрылтайдың мүшелерінде болады ертең президентке тікелей сұрақ қоюға немесе пікірін айтуға.
Сондықтан мен ойлаймын, бұл жерде сол мемлекеттілікті күшейту, қазіргінің геополитикалық ахуал, әлемдік ахуал да күрделі. Осындайда қазақ ұлтының, жалпы қазақ мемлекетінің даму жолдарында халықпен пікірлесіп, президент жалпы халықпен ақылдасуы, пікірін білу. Ең бастысы президентке сол жердегі еліміздегі ең өзекті мәселелерді о кісі тікелей ақылдасып, сол жерде арнайы кейін тапсырмалар беріледі. Шын мәнінде өзекті деген. Сондықтан символдық дегеніміз ол біздің мемлекетіміздің болашағына маңызды зор мәселелерді талқылап, дәл сол жерден басталуы. Енді әуелгі сұраққа қайтып ораламыз. Жалпы осы өзекті мәселелерді жеткізетін адамдар нақ сол құрылтайдан табылады деп сенімді айтуға келе ме, келмей ме? Басында Ақбөбе айтып өтті ғой, мысалға облыс әкімдері, мысалға алдында сондай бір жағдай болды, қоғамдық кеңеске облыс мысалға әкімдері өздерінің адамдарын отырғызбақшы болыпты деген секілді пікірлер естілді. Сондай мәселе қайталанып жүрмей ме? Енді мүдделер болуы мүмкін, бірақ бұл жерде мен тағы айтып отырмын. Менімше ұлттық құрылтайда азаматтардың өздерінің жалпы бір нәрсені өзгеруге ынтасы арқылы, азаматтардың шынымен жергілікті мәселені білу арқылы таңдалу керек деп ойлаймын. Бұл жерде белгілі бір азаматтың немесе жердің лоббиін жасау үшін жасалып жатқан дүние емес. Бұл президентке халықтан келетін кері байланыс. Ол кері байланыс егер сапалы болса, мәселе шешіледі. Сапалы жұмыс болады. Егер ол сапасыз, кейбір мен кешірім сұрайын, Берік ағам, сізге тимесін, бірақ кейбір әріптестеріңіз 5 жыл бойы сайланады да бір ауыз әңгіме айтпайды. Бұл жерде құрылтайда ондай болмау керек. Ондайға орын болмау керек. Өйткені бұл президентке берілетін сапалы кері байланыс болу керек. Халықтан, халықтың уәкілінен, былайша айтқанда. Жақсы, біз жалпы бізде бір осындай не бар, бір ой түсінікті болды. Қандай адам болу керек екен? Енді оны, оларды қалай іріктейміз, соның процедурасы қандай болады? Кім шешеді соны? Осындай азамат соған лайықты ма, жоқ па, кім шешеді? Осы үлкен мәселе. Қалай? Мына жаңа айтып кетті қой, мына қоғамдық кеңес түсінікті ол. Айтып кеттім ғой, онша көп емес, мына өзі белгілі, бүкіл өңірден келсе де ұлттық деңгейде белгілі адамдар. Ал енді құрылтайға қалай біз адамдарды жіберем, сол процедурасын енді анықтау керек, соны келісіп алу керек. Талап ережелерін білу керек дейсіз. Осындай сіз айтқан әлгі сөз туып кетпесін, ертең ана әкімдер өздері мүмкін өте лайықты адамдар баратын шығар, бірақ міндетті түрде оның соңынан ей, бұл әкімдердің адамдары деп айтатын адамдар табылады. Сондықтан бүкіл халыққа түсінікті принциптер мен процедуралар болу керек. Шақыртумен бармайтын шығар, бір өңірден 5-6 адам ғана емес. Мына жерде әкімдерге тиісі, әкімдер бір жау сияқты жіберді. Жаман адамдар жіберді. Жоқ, енді жаман оқиды. Әкімдер бұл өңірде мүдделі болуы мүмкін. Шын мәнінде әр өңірден лайықты азаматтар жіберсін. Мысалға білмеймін, енді Қарағанды облысы алып бір міндетті түрде мүмкін енді сол өңірдің мәселесін шахтер жіберу мүмкін. Енді шахтер, оларды зейнет жасын көтеріп жатыр, немесе тағы да сондай бір белсенді қоғам, тағы да бір ақсақал дедіңіз бе, сондай адамдар келіп осы жерде көтеріп сол өңірдің мәселелері де шешіле ме деп. Облыс әкімі де мүдделі болуы мүмкін. Әйтпесе бәріміз облыс әкімдері жіберу керек деп жатырсыз. Жіберу керек. Кім жібереді оны? Мәслихат шеше ме оны? Қоғамдық кеңес шеше ме? Соны белгілеп алу керек алдымен. Облыс әкімі мен халықты бүйтіп екі бөліп тастап отырмыз. Қазіргі біздің жүргізіп жатқан саясат халық пен биліктің арасының жақын болуы емес. Енді референдум сол үшінде өткізілді ғой негізі. Бұл өзінен өзі біз бөліп тастап тұрған жоқпыз. Бізге тәжірибе көрсетіп тұр. 30 жылдық тәжірибе, әкімдер мен халықтың ортасы бөлініп қалды да. Ол көз жеткен нәрсе. Содан кейін мысалы президентке мына сұрақты қой, мына сұрақты қоймайсың. Мына мәселені айтасың, мына мәселені айтпайсың деген сияқты кедергілер болуы мүмкін ба деген тағы да күдікті сұрақтар тұр. Ондай күдік бәрімізде бар, бірақ енді жаңа Ерлан ағамыз айтпақшы, енді талап ережелері белгілі болса, барлығымыз біле жатамыз, сол кезде тағы бір талқылаймыз енді. Біз халықтан да жұрттан да сұрадық елорда тұрғындарынан, не күтесіз деп. Жауабын тыңдайықшы, ары қарай әңгімемізді жалғаймыз. Құрылтайда не күтеміз? Жаңа Қазақстанды күтеміз. Байымын десең жол сал дейді, біз көп армандайтынбыз жолдарды дұрыстаса деген. Кеше референдум өтті ғой,
Содан барлық біздің қазақ халқы жақсылық күтеді ғой тек. Мына жастарымызға жақсы жұмыс орындары керек. Мына одан кейін мына коррупция, жемқорлықты жою керек, тамыр таныс деген болмау керек. Құрылтай болайын деп отқанда білмейді екен. Жалпы халықтың экономикалық жағдайын қарастырған өте дұрыс. Осы жастар кішкене баспаналы болып, жағдайлы болып жастардың кішкене көбірек ойласа екен. Мен бірінші рет естіп тұрмын құрылтай туралы айтып атқаныңызды шын айтсам. Мені мазалайтын мәселе ол инфраструктура, жол мәселесі, мемлекеттегі қай жерге барсаң да, менің өз ауылыма барғанда да мысалға біз қиналып барамыз. Жалпы енді бәрі қымбаттап жатыр да. Сол енді шамалы бағаларды регулировать ететін жағдай бір болады ғой енді бір организация, министерство, я не знаю, бір адамдар оны контроль жасау керек шығар. Мына медицина жағына көптеп көңіл бөлсе, ұлттық мәселенің басы тілде. Қазақ өз тілін меңгермей, өз тілін игермей, арман қарай қазақ бола алмайды. Халықтың пікірін тыңдап отырсыздар. Жаңа өздеріңіз айтқан мәселе, халық өзіне керегін сұрайды. Тілді сұрап отыр, жолды сұрап отыр. Әлеуметтік мәселелер одан кейін тіл айтылғаны. Қымбатшылықты да айтып отыр енді жанға батып барады. Оның бәрін ұлттық құрылтайда көтере аламыз ба? Көтере алады. Көтере алады. Мүмкіншілік бар. Бұл жерде айтамын, президентке тікелей осы мәселені көтеру мүмкіншілігі туындады. Әрине, президент ол мәселелерді оған дейін президенттің алдында жаңағы жұмыс топтары жұмыс істейді, сол жерде көтеріліп министрліктермен, үкіметпен жұмыс істеп, президентке нақты ұсыныстар береді. Бәлкім біздің министрліктер құрылтайда халық осы мәселені көтермесін деп, құрылтайға дейін бәрі реттеп, жолын салып, жағдайын жасап қоятын шығар. Құрылтай менің ойымша тек қана мәселені көтеру емес, шешілу жолдарын көрсету, қарастыру. Ұсыныстар бар, мысалы, осы мәселені қалай шешуге болатын. Бірақ әртүрлі ұсыныстарды талқылап, мысалы, тіл мәселесі. Тіл мәселесі былай көтерсек, әртүрлі, әрбір маман әртүрлі жол бізге ұсынып жатыр. Оның бір ортасын табу керек, мысалы. Тіл мәселесі деп, біз тек қана айтамыз тіл мәселесі деп. Жалпы бұл тілдің, мысалы, құқықтық статусы бар. Тілдің мына білім берудегі орны бар. Сонымен байланысты жаңа латын әрпіне көшу мәселесі бар. Ол бір кешендік проблема. Сондықтан тіл мәселесі деген ол бір жеке бір бағыт. Дәл солай әрбір сондай жаңағы мәселелерді көтергенде бұл тек қана бір ғана мәселе емес. Жаңағы қымбаттық дегеніміз бұл да экономикамен байланысты ғой бізде. Әлеуметтік проблема. Әрине. Қазір қоғамда үлкен трансформация жүріп жатыр. Қаңтар оқиғасынан кейін халық еліміздің дамуын сұрап отыр, үлкен өзгерістерді сұрап отыр. Халықтың үні билікке жетсе дейді, бұл енді сондай үлкен алаң деп отырмыз ғой, халықтың үні билікке жететін. Ұлттық құрылтайға қандай міндет жүктелу керек бірінші кезекте? Осы міндеттерді істесек. Міндет менің түсінігімде ол жерге келетін азаматтар жиналғаннан кейін, сол жерде мәселе көтерілгеннен кейін міндетті түрде сол жерде айтылатын мәселен шешімін табу керек. Мен ағаммен толық келсем, бұл жерде бір мәселені айтып қалу ғана емес, немесе президент мырза естісін деп айта салу ғана емес, шешімін табу. Өйткені сол жерге үлкен жалпы мен түсінігімде үкімет те сол жерде болады, естиді оның барлығын, иә. Яғни мен ең бірінші менің енді күтетінім құрылтайдан азамат ретінде ол жерде айтылатын мәселе міндет түрде шешім табу керек. Және оның жолы ең қазақ үшін, қазақ мүддесі үшін ең тиімді жолы сол жерде анықталу керек деп ойлаймын. Енді бұның бәрі билік пен халықтың арасын жақындастыру. Енді ол бойынша жаңағы конституцияға өзгерістер де еніп жатыр. Мына құрылтайды өткізілейін деп жатыр. Оның сыртында мажоритарлық жүйе арқылы сайлау болайын деп жатыр. Ондай да өзгерістер бар. Бұдан қандай нәтиже күтеміз, Берік мырза? Сайлаудан ба әлде құрылтайдан? Жалпы осы өзгерістер. Жалпы реформалардан. Жалпы бұл енді көрдіңіз, бүгінгі күні қайтарын жаңа қаңтар қасіретін еске салсақ, осындай қордаланған мәселелер, оның алдында да осындай қақтығыстар болды, халықтың наразылығы. Болашақта енді осы бүкіл мәселелерді сол мәжілісте, парламентте, президенттің алдында көтеретін тікелей жаңағы мүмкіншілікті беру тағды. Соған жеткізбей ғой негізгі. Жаңа өзіміз айтып отқан өздеріңізді алшақтықты жою. Содың осы бір жол әрине ұлттық құрылтай деп қазір енді үлкен бір
жаңадан бир бул мажилиске, парламентке бир казына балама мекеме эмес. Жаңа айттың ғой, президенттің қоғамдық кеңесшілері бұл. Бұл кісілер президенттің алдында мәселені ертеңнен көтереді. Бағаның өсуін көтереді, жемқорлықты көтереді, жаңағындай тіл мәселесін көтереді. Осы үлкен-үлкен мәселелерді көтереді. Ең бойынша оны прям дәлелдеп тұрып көтеру керек. Шешім таппаса да көтереп осында шырылдап айтып елдің мұңын сол жерде президентке жету мүмкін жоқ. Ұсынысын қоса айтса тамаша. Ау? Ұсынысын шешу жолдарын. Иә, әрине ұсынысын да айтады. Бірақ енді соны құрылтайдың еді президенттің де мына жерде жинап отқаны сол. Проблеманы айтты ма? Қасында үкімет бар, әкімдер бар, соны шешуге атсалысу керек бірігіп жамылып. Заңнамалық статусы болу керек қой. Құрылтайдың шешімінің заңнамалық статусы болу керек. Сондай жағдайда ғана ол шынында да ықпалды болады. Тетік президент отырғаннан кейін президент шешімдер десе. Хаттама. Президенттің тапсырмасы, президенттің қол қоюымен хаттама шығар, өйткені ол заң шығара алмайды. Ол ұсыныс беру, ұсыныс президентке ұсыныс береді, пікірін айтады, кеңесін береді, президент тиісті тапсырмалар береді, бәрі жұмысты орындайды. Енді бұл жерде тағы шешім жолын кім бақылайды? Бақылай отыра алады ма? Әрбір кеңесіне есебін беріп отырады ғой сосын президенттің алдында. Міне біздің ұлттық кеңесте солай есебі беріліп отырады. Әрбір тапсырманың есебі беріліп отырады. Қалай орындалады, қалай шешіледі? Президент әкімшілігі бар. Берік аға қараңызшы, тағы бір мәселе бар ғой. Жарайды, жаңа ұлттық құрылтай жылына екі рет өтсін. Ол жерде халық мәселесін айтсын, пікірлерін айтсын. Бірақ енді біздің биліктегі өкілдеріміз сіздер барсыздар ғой. Сіздер не істейсіздер? Мәслихат не істейді? Депутаттар қайда дейді? Депутаттардың негізгі жұмысы заң шығару. Бұл бірінші жұмыс және жаңағындай өңірлердегі халықтың ол да проблемасын көтеру. Бұл жаңа айтып отырмын ғой, біз ол мәжіліс, парламент ол конституциядағы енді сол биліктің бір тармағы. Мен тағы да айтып отырмын, құрылтай деген ол президенттің ертең қанша 100 адам болады ма? 100 кеңесшісі болады. Түсіндіңіз бе? 100 кеңесші деген ол президенттік көмекшілері. Былайша айтқанда, ол парламентті, мәжілісті ауыстырып жатқан жоқ. Ертең орын не істеп, ең бастысы кеңес беріп президентке ақылдасатын орган. Сол арқылы ұлттық құрылтай арқылы тапсырмалары парламентке де кетеді, үкіметке де кетеді, әкімге де кетеді. Бұл халықтың өкілдері, былайша айтқанда, халықтың депутаттар бір бөлек, оның ішінде әрине депутаттар аз болу керек құрылтайда, өйткені ол жерде қоғамдық белсенділер болу керек, нағыз халықтың сенімді болу керек, ел сенетінде. Жаңа сіздер ана әкім ұсынады, ана бұл халық сенетінде, мынау шын айтады, мынау осы лайықты барып айтсыншы президентке. Депутаттар айтпайды екен, министрлер айтпайды екен, осы барып президентке айтсыншы шындықты. Мүмкін президент шындық білмейді шығар деп мысалы. Сол сияқты бұл сол жерде барып сол жерде айта білетін. Қоғамдағы әділетсіздік болып жатса шырылдап тұр президенттің алдында құрылтайда көтере білу. Сол жерде тиісті мекеме шешу. Шиеленістерге жеткізбеу, әрбір мәселені шиеленіске дейін жеткізбеу, шешіп отыру. Әділетті қоғам қалыптастырудың бір жолы деп санайсыз ғой. Көшеге шығармай, қоса кетейін, жалпы біз осы талқылау барысында бір нәрсенің айналасында, бір тезистің айналасында жүрген сияқтымыз. Жалпы қазір елде жасалып жатқан өзгерістердің барлығы менімше бір нәрсеге әкеп тірейді. Халықтың жалпы кез келген мына азаматтың, Қазақстан азаматының айтар проблемасы мен айтар сөзінің ықпалдылығын күшейту. Яғни әр азаматтың көтеріп отқан проблемасы, соның сөзі билікке, үкіметке ықпалды болу керек. Құрылтай сол азаматтардың айтатын сөзін ықпалды қылудың бірден бір жолы. Ұлттық кеңесте сонда ықпалдылық болды. Енді құрылтайда бұл ықпалдылық күшею керек. Барлық өзгерістер қазір жай ғана қарапайым азаматтың көтеріп жатқан мәселесіне ықпалдылық беру әрекеттері, былайша айтқанда референдум да сол, ұлттық кеңестің жұмысы да сол, қазір ұлттық құрылтайдың да жұмысы сол болу керек. Өйткені азамат мәселені көтерді ма, бұл мәселе туындады ма, демек мына жерде біреу оны орындап жатқан жоқ деген сөз ғой. Яғни ықпалдылық сол жерде болу керек. Бірақ мәселенің де негізі болу керек қой. Мәселенің де негізі болу керек. Көп азаматтар ойлайды, мысалға біз мына ата заңға өзгеріс енгіздік, өзіне қатысты дүниелерді неге өзге салмады деп сұрақта қойды бізге мысалға. Бұл жердегі айырманы біз білуіміз керек. Өткені ұлттық құрылтайда шынымен жергілікті жердегі шешілмеген түйткілді мәселелер болуы мүмкін, бірақ ата заңға енетін мәселе басқа деген сияқты. Ағамыз айтып отыр ғой,
Bilimde azamattar so jerde osu meseleni ajırata bilip jetkizu kerek şeşimmen birge. Ya ulttuk senim kengestin jumısının neticesinde aul akimderinin saylawı ötti. Saylaw bülütenine men karsım degen grafa engizildi. Endi bul ulttuk kurultayda munday budan da sübeli, budan da keleli awkımdı ülken meseleler el üçin şeşiledi dep ümittenemiz. Ya sizler ne kutesizler kıska nuska kayınızlar? Bağdarlamamız ayaqtaluğa jaqın. Bir minut kaldı ayaqtaluğa. Özüñizdiñ sözüñizben qortınlay berseñiz. Endi menin oyumşa bolaşaq jaña dürüs aytılıp ketti. Her bir bağıt boyunca jeke jumıs istew kerek dep menin oyumşa mına bolaşaq siyasi reformalar da biz aytılıp ketti go osımen şektelmeydi dep. Soñıñ bağıtın da osı ulttık kurultay şeşu kerek. Qalay biz jumısına ümit köp. Hürmet körermen, studiya qonaqtarı o şerge kelip pikirlerinizdi bildirgenlerinizge alğıs bildiremiz. Al özdörüñizben koştasuğa vaqt keldi. Ya osı bugünkü bağdarlamağa kelip pikirlerinizdi bildirgenleriñiz üçin alğıs aytamız. Endi aldağı vaqtta qanday da bir jañalık çıksa o studiya şaqırıp sizlerge tağı bir talqılaymız degen oyımız bar. Aman bolsın. Jaqsılıq kütek barımız.